Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздерге өзімнің сүйікті пирогтарымның бірі болған сметанник пирогын жасаудың оп-оңай әдісін көрсететін боламын. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге болыңыздар. Алдымен 1 шай қасық ас содасына 6% алмалы уксусымызды қосып араластырып аламыз. Ұнымызды алдын ала електен өткізіп дайындап аламыз. Осының үстіне секерімізді, сармайымызды қосып, бір келкі үгілмелі қамыр жасайтын боламыз. Дәл видеода көріп тұрғандарыңыздай. Енді осының үстіне жұмыртқамызды және содамызды езіп қойған қосып араластырамыз және бір келкі қамыр болғанша илейтін боламыз. Үгілмелі қамырымыз дайын болды. 15 минутқа пакетке салып холодильникке жіберетін боламын. Міндетті түрде күту маңызды емес, бірден жасасаңыздар да болады. Бұл жерде менде қаймақ, енді осының үстіне жұмыртқамызды шағып, секер қосып, бір келкі болғанша жақсылап араластыратын боламыз. Бұл пирог өте оңай әрі бір жасағаннан шығады. Өзімнің үнемі күнделікті пайдаланатын пирогтарымның бірі. Қонақ шақырған кезде де пісіремін осы пирогты, немесе жай ғана өз отбасымыз мүшелеріне арнап та жиі пісіріп тұратын пирогтарымның бірі. Өзіме қатты ұнайды шаймен ішуге. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Мінекей қамырымызды дәл осы видеодағыдай жайып алатын боламыз. Бұл жерде фольга төсеу міндетті емес. Жай ғана табаңыз сіздің таза тұрғанын қаласаңыз, мен сияқты фольга төсеп алуға болады. Шанышқының көмегімен тесіп, шеттерін тегістеп, дайын болған салманы құйып, 170 градуста 20-25 минут пісіріп алатын боламыз. Әрине өз пештеріңіздің қыздыру градусына қарайсыздар. Мінекей біздің пирогымыз дайын болды. Толықтай осындай решеткаға қойып суытып алатын боламыз. Достар, егер менің арнам сіздерге пайдалы болып ұнап жатырса, арнама тіркеліп, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Осындай дәмді сметанникті сізде жасап көруге кеңес беремін. Өте дәмді, бір жасағаннан керемет болып шығатын пирог сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Астарыңыз дәмді болсын.